Барлықтарыңызға сәлем. Менің есімім Шакир Қожайдас. Мен бүгін 12-ші аптаның 1930-1940 жылдардағы Қазақстанның әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы айтып кетейін. 1930-1940 жылдары Қазақстанның халқы үшін өте ауыр кезеңдер болды. Бұл жылдар елдегі экономикалық, әлеуметтік және мәдени өзгерістердің дәуірі ғана емес, сондай-ақ қайшылықтар мен қиыншылықтардың да уақыты еді. Кеңес одағының экономикалық саясатының бір бөлігі ретінде Қазақстанда индустрияландыру, ұжымдастыру және де әлеуметтік реформаларға тартылды. Алайда бұл реформалар халқымыздың көптеген қайғы-қасіретке әкелді. Бірінші сұрақ: КСРдегі индустрияландыру саясаты және оның қайшылықтары. Индустрияландыру саясаты Кеңес одағының экономикалық бағдарламасының негізгі бөлігі болып саналады. Және де оның мақсаты өнеркәсіп салаларын дамыту арқылы елді индустриялық державаға айналдыру еді. Және де Қазақстан бұл саясатты шикізат көзімен жұмыс күші ретінде қарастырылды. Және де индустрияландыру аясында Қазақстанда металлургия саласы дамыды. Балқаш пен Жезқазғандағы мыс зауыттары, Теміртаудағы металлургия комбинаты, Қарағанды көмір бассейні сияқты ірі өндіріс шоқтары құрылды. Жұмысшы кадрларын даярлау қолға алынды. Алайда жергілікті қазақ халқы өндіріс саласына аз қамтылды. Көбінесе жұмыс күші сырттан әкелді. Және де индустрияландырудың қайшылықтары мәдени және ұлттық ерекшеліктерді елемеу, жергілікті халықтың өмір салты мен дәстүрлерін индустрияландыру үдерісіне ескерілмеді. Және де қазақтар дәстүрлі мал шаруашылығына айырылып, өндіріс орындарында ауыр еңбекке тартылды. Содан кейін экономикалық теңсіздік, өндіріс салаларындағы қазақтардың үлесі төмен болды. Және де олар көбінесе ең төменгі дәрежедегі жұмыстарды атқарды. Екінші сұрақ: ауыл шаруашылығын жаппай ұжымдастыру және оның зардаптары. Ұжымдастыру ол Қазақстанның ауыл шаруашылығын социалистік жүйеге көшіруді мақсат еткен саясат. Бұл үдеріс жекеменшік шаруашылықтардың жойылып, барлық ауыл шаруашылығын мемлекет қарамағына өтуімен жүзеге асты. Нәтижесінде мал шаруашылығы күйреді. Дәстүрлі көшпелі шаруашылыққа негізделген қазақ қоғамы үшін бұл саясат ауыр соққы болды. 1928 жылы Қазақстанда 40 миллион мал басы болса, ұжымдастыру аяқталғаннан кейін бұл сан 4 миллионға дейін қысқарды. Яғни 10 есе азайды. Аштыққа ұшырау. Шаруалардан мал мен астықты мәжбүрлеп алу халықты азық-түліксіз қалдырды. Және де кеңес үкіметі артық өнімді мемлекетке беткізу талабын қойып, ауылдарда азық-түлік жетіспеушілігі туғызды. Ұжымдастырудың зардаптарына келсек, экономикалық дағдарыс ауыл шаруашылық тоқты күйреді. Халықтың өмір сүру деңгейі күрт төмендеді. Және де халықтың күрт төмендеді. Және де халықтың өмір сүру деңгейі күрт төмендеді. Және де аштық пен шаруашылық күйреуі нәтижесінде қазақтар шет елдерге, атап айтқанда Қытай, Иран, Ауғанстан және Ресейге қоныс аударуға мәжбүр болды. Келесі сұрақты атап кетсек, 1932-1933 жылдардағы Қазақстанда орын алған жаппай аштық туралы куәгерлер естеліктері. 1932-1933 жылдары орын алған аштық қазақ халқының тарихындағы ең қайғылы беттердің бірі. Бұл апатқа Кеңес одағының ауыл шаруашылығын қайта құру саясаты себеп болды. Аштықтың салдарынан
қазақ халқының 40% қырылды. Және де куәгерлердің естеліктерін атап өтсек, куәгерлердің естеліктері жалпы халықтың трагедия. Көптеген адамдар шөп тамырларын, жабайы өсімдіктерді, жануарлар терісін жеп аман қалуға тырысты. Және де бейбіт тұрғындардың қырылуы, балалар мен қарттар ең көп зардап шекті. Жетімдер саны артты. Көптеген отбасылар толығымен жойылып кетті. және де мәдени апат, қазақ халқының демографиялық құрылымы бұзылды. Дәстүрлі мәдениет пен шаруашылық ауыр күйзеліске ұшырады. Куәгерлердің жазбалары мен естеліктері ашықтың қандай ауқымды қасірет болғанын дәлелдейді. Және де олардың арасында Сәкен Сейфуллин, Мұхтар Әуезов сияқты зиялылардың да жазбалары болды. Аштық жылдары қазақ зиялыларының іс-әрекеті. Қазақ зиялылары аштық жылдары халықты құтқаруға тырысты. Олар аштықтың себебі мен салдарын ашық айтып, билікке хаттар жазды. Зиялылардың іс-әрекеті: Тұрар Рысқұлов Мәскеуге арнайы хат жазып, аштықтың ауыр жағдайын жеткізді. Оның бастамасымен көмек көрсету шаралар ұйымдастырылды. Смағұл Сәдуақасов аштыққа қарсы күресте халықтың құқығын қорғауды талап етті. Алашорда қайраткерлері Ахмет Байтұрсынұлы, Әлихан Бөкейхан сияқты зиялылар халыққа көмек көрсету жолдарын қарастырды. Және де зиялылардың бұл іс-әрекеті билік тарапынан ұлтшылдық деп бағаланып, оларды көбісі қуғын-сүргінге ұшырады. Қорытындылай келе, 1930 жылдар аралығында Қазақстанның әлеуметтік-экономикалық жағдайы халқымыздың тарихындағы ең ауыр кезеңдердің бірі болып саналады. Және де индустрияландыру мен ұжымдастыру саясаты елді экономикалық тұрғыда жаңа деңгейге көтеру мақсатында жүргізілсе де, оның қайшылықтары мен зардаптары ауыр болып саналды. Және де бұл кезеңді зерттеп, оны ұмытпау бүгінгі ұрпақтың парызы. Себебі айтып өткендей, біздің зиялыларымыздың көмегі, сол біздің ата-бабамыздың қалай қиналғаны қазіргі күнге салыстырмалы емес. Сол себепті біз өзіміздің алдымызда тұрған барымызға риза болып, жоғымызға ниеттенеміз. Және де сол ата-бабаларымызды құрметтеп, осы кезеңдерді бағалап, өзінің ойымызда сақтап қалуымыз керекпіз.